Немец пен европейский овчарка араласқан, 30 мың теңге деп тұр. Бұл алабай ма? Төбет. Төбет, таза төбет, иә? Бір ай ма? Бір айдан асқан. Бір айдан асқан ғой. Бір айдан асқан күшік. 20 мың теңге деп тұр, 15-ке берем дейді. Номеріңіз неше? 8. Балам, те, нөміріңді айт. Номеріңді айтып жіберші. 8 776 776 383 383 19 68. 1968 номеріне хабарласасыздар осы күшікке. Ұрғашы ма, еркек па? Ұрғашы. Ұрғашы. Мынау төбет па? Қарашы, тұмсығын қарасаңызшы. Тұмсығынан белгілі ма ол төбет? Тұмсығы, міне, денесі айтып тұр. Просто құлағы кесілмей қалған. Құлағы кесілмей қалған төбет. Бұл 7 мың теңге. Мынау қанша? Мынау 4 мың теңге. Бұл еркегі, ұрғашы 7 мың теңге. Бағасын керісінше қойып тұр. Аға, мынау бөлек қой. Енді мынау Аға, төбет шатыс қой, бірақ мынау шатыс қой, мынау. Қайсысы шатыс? Мынау шатыс. Мынау екеуі екі бөлек қой, аға. Иә. Мынау таза, мынау Осыны мен шатыс. 4 деп тұрған. Таза болса, менде ол мамам тапты ғой. Немецкий ма, европейский ма? Немецкий овчарка. Қанша? 20? 20 мың теңге. 8 айлық ұрғашы күшік. Спаниель күшіктері. Неше айлық мынау? 3,5 айлық. Сен сол күні ақ қырып ала алмай ақ қой, шешесі. Қаншаға болады? 15, окончательно 15. Біреуі 15, анаусы 15, иә? Екеуі де еркек па? Жоқ, анау үлкені еркек, мынау ұрғашы. А, Прививка салынған, бәрі не болған. мынаусы еркек, мынаусы ұрғашы. 13 мың теңгеге сатылып кетті дейді. Мынаусы 9 мың теңгеден. Мекендері. Қораздар. 2,5 мыңнан, 3 мыңнан, 4 мыңнан дейді. Үлкендігіне қарай кете береді бағасы. Мына ортасындағылар үлкендер ғой, мына екеуі, иә? Бұлар 4 мыңнан ба? 4 мың теңгеден. Төбет па, алабай ма? Алабай. 50 мың теңге дейді. Кішкентай саудагер мырзалар. Молодец. 50 мың теңге, ойнап тұр екен, күшік сияқты. Байғасқа деген. Неше жылдық? 10 айлық. 10 айлық па, мынау? Қанша мың дедіңіз? 25. 25 мың теңге. Байғасқа 10 айлық. Бля, білмей тұрмын, шамалы. Шаруам жоқ. Қораздар 3 мың теңге. Бір жылдық па? Жоқ, бір жылға келмейді. 7-8 ай. 7-8 айлық қораздар. Жұмыртқалар 70 теңгеден. 8 баспақты апа өзім. Сирақ 400 теңге. Бордақылаған 104 бас. Сирақ, мына сирақтар 400 теңге, мынау 70 теңге. Лайка неше жылдық? 4 жылдық лайка. Охотаға шығады. Мылтығы бар. Қанша теңге? 40 мың теңге. Саудасы бар. Өзі борсық, бәрін аулап келе береді дейді. Борсықтап келеді шеше. Тастамаса ше көтер. Хаски қанша? 20. 20 мың теңге хаски. Еркек па? Еркек, еркек. Еркек хаски. Мынау еркек лайка. Обед ішіп отырасың ғой. Қарап тұр ғой ана қаншыққа. Көзінің қиығымен ше. Қанша теңге ағаны? 20 мыңға берейін. 20 мың теңге. Саудаға қояды амансың ба? Сауда. Ұрғашы. Қасында тұрған күшіктері 8 мың теңге, мына өзі 18 мың теңге. Елу мың теңге. Мынау ұрғашы ма, еркек па? Еркек. Еркек. Мынау ұрғашы. Бұл да 50 мың ба? Бұл да 50 мың теңге. Мынау 15 мың теңге. Бәрінікі де 15 па? Жоқ, жоқ, мынау 50 мың теңге. Аналар қаншада? Европейский овчарка. Қырық мың теңге. А, 40 мың ба? Иә. Біреу 40 мың, мынау 40 мың, иә? Иә, біреу. Хаски 25 мың теңге. Ұрғашы ма? Ұрғашы. Ұрғашы. Хаски 25 мың теңге. Великтер де сатылады екен. Мынау отырған великтер 50 мың теңгеден. Мынау отырған велик 50 мың теңге. Мыналар 25 мың, 30 мың төңірегінде. Мынау тауықтар, қораздар қанша? Қоразда 4 мың. Қораз, Бар. қораздар 5 мыңнан, 4 мыңнан, 3 мыңнан дейді, 3,5 мыңнан. Мынау ше индоутка? 8 мың теңге. Қораз ғой, иә? Иә, қораз. Қораз. Мынау индоутка ма? Индоутка қанша? 4 мың теңге. 4 мың теңге. Қояндар қанша? 4 мың теңгеден. Көжектері ғой. Көжектері, иә? Бір штугі 4 мың ба? Мынау үлкен қоян? 25 мың теңге. Бұл гигант па, қандай порода? Породасы қандай? Ломан Браун қораздары 1500 теңгеден ба? Балапан қораздар 1500 теңгеден. Браман мен бойцовый шатыс. Қанша мың бағасы? Мекені? Мынау екеуі ше, 2,5. 2,5 мың теңге. Мынау 4. Парымен сатыла ма не? А, штука ма? Мынау 4 мың, мынау 4 мың, 2,5, 2,5. Сирақтың денесі де.